Торыбай түрмеден қайтты. Үйіне әлі жеткен жоқ. 4 жыл темір торда отырды. Мынау 120 шақырым жолдың қайтарда Сібірден қайтқандай алыстап кеткенін қарасашы. Дүрс-дүрс соққан пойыз доңғалағы жүретінің дүрсіл сияқты оң қолын жаймен көкірегіне апарды. Бұл жүрек тұсы екі дүрсіл қосылып, тұла бойын бір рахат сезім бунап өтті. Үйде 2 қатыны мен 1 баласы қалды. Олар келе жатқанын білмейді. Талтүс-төстерінен түсейін. Үстіне киген қап-қара тұтқын костюмінің қалтасына қылмыс бабы жазулы. Мұныкі қоғам мүлкіне қол салған үшін деген 176 бап. Көрсін, білсін, біріншіге барып, сан үйреніп жүрген Тұрлыбек санап көрсін, қаздай тізілген 3 санды. Миығы тартты. Ол да жігіт болып қалған шығар. Қалғанын қайдам, біздің ауыл мен ауданда қоғам мүлкіне қол сұқпайтын адам жоқ. Социализм қаншалықты кемелденсе де, адам ақыл-ой шарықтап өссе де, қиыннан қиылып кеп, дайын асқа тік қасық болатындар көбейіп барады. Болмай жатса, иіп әкеп болдырады. Бас есепші Торлыбай да орынбасарының тұрақсыздығынан тұтқынға түсті. Жыл қорытындысындағы есеп беруде екеуі де құтылды. Бұл тұтқындалып түрмеге айдалды. Өйткені орақ пен балға бейнеленген дөңгелек мөр басылған құжаттың бәрінде бадырайып қол тұр. Анау болса жұмыстан кетіп, еріксіз 1 жыл алды. Табанының бірі жоқ, су жұқпас еді. Бірігіп асап, тағы біреудің обалына қалып жүрген шығар. Не болса о болсын, ол да адамзат қой. Ол бәрін жиып қойып, бір тамшы сідігі Тұрлыбекті көргенше асықты. Вокзалдан Айдары қып-қызыл кукареку деп шақырып тұрған қораз кәмпит сатып алды. 2 қатынына түкте жоқ. Тоқалдың қолына шай орамал ұстатсаң көпсінбейді, бәйбіше дәметпейді. Не шықса да тоқалдан шығады. Мен курорттан келе жатқан жоқпын. Кімсің? Торыбай болып, Қырымға талай бардым. Сонда әкелдім әтірдің неше түрін. Бәйбіше кантерлі, тоқал қолтығым терлейді деп, иіс су сеппесе жүр алмайды. Бір үйдің бунтары, сауатты Торыбайдың езуіне күлкі үйірілді. Зырғып келген пойыз доңғалағы көне бекеттің қан тамырындай тарылған қара рельсіне табан тигізіп тоқтады. Асыққан бетте темір текпешектен ырғып түсіп тізіліп тұрған таксидің шопырына, Қалмахан көшесіне, деді де тура қарап. Анау қара киімнің суық бейнесінен сескеніп қалды да, айтсаңыз болды, деп есікті тарс жапты. Топ-томпақ москвич суылдап ала жөнелді. Әп-сәтте қыстақ шетіндегі күмбезі шипырмен көмкерілген, қақпасы көкпен сырланған, сыртында ешкімде жоқ пошта жәшігіне дейін ілінген өз үйінің дарбазасын қақты. 4 бұрыш пошта жәшігіне көзін тазалап қарай берді. 4 жыл отырғанда қарлығаш қанатындай хаттарым осы жәшікке түсіп, осы жәшіктің құшағында жатты ғой деп, бір сырлы сезім өне бойын сыбызғы әуендей сипап өтті. Дарбаза есігін даңғыр еткізіп бір қолапайсыздау қол ашты. Құдай біледі, осы бәтестің қол дей бергенде, қарсы алдында қиылған қасын қағып, тоқалы таңғалып тұрды. О, төке, қайдан жүрсіз? Деді де сауалының қолайсыз екенін сезіп, кеп қалдыңыз ба деп сөзін өзгертті. Келмей қайда барамыз? Тұрлыбек қайда? Сабақта. Бар, алып кел. Қазір жеңешеме айтайын. Бәтес күндесін жеңеше дейді. Торлыбай тоқалын емес, 16 жасынан бірге түтін түтеткен бәйбішесімен тұла бойын баласын сағынып, шым-шым етіп түскен бір тамшы сідігін сағынып келіп тұр. Сен өзің алып кел, деп аллара бір қарағанда қап-қара киінген адамның сұсынан сескеніп, сол күйі ытқып көшеге шығып жаяу аяңға салды. Тұрғанды көрмесем, неге асықтым бұл үйге? Сол үшін ғой, бір шаңырақта 2 түтін түтетіп отырғаным. Торлыбай енді бәйбішесін көргенше жүрек аузына тығылды. Әлгінде 120 шақырым жол үстінде де бұлай өрекпімеп еді. Сол сәт зәулім үйдің есігі шалқасынан ашылып, сом денелі қара ел аңырып тұрып қалды. Өмірі саулы төсек, серппелі сезім үстінде де әйел затына еркін бермеген еркек бала күнінен берген серігі иығына басын қойып, маңдайынан иіскеп өзіне тартылды. Ол серт тұрып, көзін жұмды. Жуынып шайынып, киіміңді ауыстыр. Біреу-міреу естіп, сәлем беруге келіп қарал. Бәтес тұранға кетті ме? Бұл үндемеді.
Қап-қара киімді лақтырып тастап, бәйбішесі құман шүмегінен ытықта құйған салқын сумен рахаттана жуынып, тап-таза гүлді сүлгімен сүртінді. Оймыш гүлі бар майдай жұмсақ сүлгіні ұстап тұрып, түрменің хлораңқыған бұжыр-бұжыр 4 қарыс шөберегінің иісі мұрнына келді. Сүртініп жатқанда Күлпаш өзінен көзін алмады. Сол күйі, сол шаттығы, сол қимылы бәрі де үлгеріп тұр. Сексеуіл шоғын салған самауыр ысылдап қайнап демде дастархан басына қонжиды. Торыбай кесені еріне тигізді. 4 жылдан бері самауыр шайын ұрттамаған ерін сіркіреген жаңбырдай жыбыр ете қалды. Артық сөзге жоқ, қасықтай қатты еркек еріннің жыбырлағанына таң қалды. Әлде 4 жыл қалайы күретешесінің жылымшы шайын ішкенде ерні бір жұмсақтықты тілеп тұрма. Бәйбішесіне көз астымен қарады. Баяғы беспенің сабасындай көнтерлі қалпы, кең пішілген әйел заты осындай ақ болар деп көңілін демдеді. Ел жұртта кім өнерік болды, кім келін түсіріп той қылды, томпақ шайнектің түртейген шүмегінен сыздатып шай құйып отырып, бәрін рет-ретімен айтып шықты. Кейбіреулеріне кіріп шығарсың деді. Бұл қылтамырлығына салып басын шайқады. Түрмеден келген адамға келіп сәлем береді. Әй, торы, ол бізге 4 атадан қосылады. Өмір бар жерде өлім бар ғой. Қосақ үнсіз қалды. Бұл мақұл дегені. Күн бата 2 қатыны бар үйдің түндігі репетсіз желпілдеп, ауа райы аяқ астынан бұзылды. Дауыл тоқал жақтан соғады. Басқаны қайдам. Тортабайдың бәйбішесі ауа райын алыстан болжайтын жаугершіліктің нағозы. Ол қыстың қамын жаз ойлап қымтана білетін көреген. Бір Торыбай үшін бәріне көнді. Қыздай қосылған қосағының қойнына тоқал салып беріп, сен тәуір жігітсің, артыңда атбайларың қалсын. Менен үміт жоқ. 40-шы жылдардағы белуардан кешкен мұздай су біздің жатырымызға қатқан мұз болып жабысты. Ол енді жібімейді, сөзімді тыңда, деді шын сөйлеп. Бұл көнді. Ағайын жинап үлкендердің мәмілесін тыңдап, батасын алған жоқ. 17 жасында соғысқа барып аман келдім. Сонда колхоз бастық ағайындарын көрсетіп, масақ теретін бала керек деп басқармамен бірдей мені де алып қалмай ма? Тізімнің ең басына қойыпты. Ұрдым ондай ағайынды деп, өз ағайынын менсінбей айтқанын істеп, бір күнде байдан қайтқан бәтесті үйіне кіргізіп алды. Бұл оның қиылған қасына емес, жатырына қызықты. Тұрлыбекті туғасын тоқал, қайнаған қазанның буымен кернейден шыққан көгала түтінге дейін мен мәтіби болам деп қиғылық салды. Чаң-шың көбейген тұста бәйбіше, мен Тұранды бауырыма басып бөлек шығайын деп еді. Ешқайда кетпейсің, көзіңді бақырайтып қойып, сені кісіге телмірте алмаймын деп тістенді. Әйтеуір Тұранның сабағына кесірі тимесе болғанда, шаң-шың көрмей өскен баланың миы таза жетіледі дегенім ғой, деді сөзінен жаңылмай. Бірде қою түнде өзі еркектік борышын өтеп, тоқалы пейішке барып келіп балбырап жатқанда нық сөйлейтін әдетімен қадап қойды. Сен 2 тесігіңе бірдей қысып жүр. Менің қыздай қосылған қосағыма тисуші болма. Ол сен сияқты әркім бір суын ішкен құдық емес. Ол құдықты сайманымды сайлап, қайламды ауыртып өзім қазғанмын. Есіне өткені елес беріп, 2-шіден де кетіп, 3-шіден барқадан табам деп келген тоқал тырп ете алмай тыншыды. Бірақ кейде мен саған одан гөр жақынмын дегендей, шәйгесеге бәйбішенің саусағы тиіп кете жаздаса дыздықтап, иіп созылып жатады. Кесе шіркінінде оттай ыстық, ұрттамас бұрын ұсынған саусаққа көз қиығыңды салмай тұра алмайсың. Оның ар жағында көлдей болып дөңгеленген көңіл жатыр. Көңіл ынтықса, еркек солы едіреңдеп кең жерге симай кетеді екен. Суы мөлдір сиқырлы көлге қалай малтынғанын білмейде қалады екен. Сөйтіп жүргенде екеуара бір еркек сотталып кетті. 4 жыл тоқалдың асыраушысы да, бас жібін тартып ұстар ақыл аманы да кең пішілген Күлпаш болды. Жас неменісі нәпсісі қысып жүрме деп сырттай бақылап та қояды. Сауаты жоқ әйелдің құмары қансын деп жылына бір болатын свидание серуенге өз апарып, арызын жазып, түрменің
сықсиған есігінен құрт майын арқалатып кіргізіп жібереді. 15 күн бойына қаладағы сіңлісінің үйінде күтіп жатып, қайтара қол қойып алып кетеді. Осындайыңды ұмытсам, менің қай жерім еркек деп, соңғы кесе шайын сарқып ішіп, алақанымен кесенің бетін басқанда, арқасына ілген шибарқыт сөмкесі иығын артқа тартып, 7 жасар бала кіріп келді де, өң жүзі өзінен аумай қалған бөтен адамға сұқтана қарап, табалдырықта тұрып қалды. 3 жасында қасынан кеткен әкесі, ол да мұражайдағы бейнедей сілейіп қалды. Өзімнің көшірмем, нағыз өзім, сотталсам сотталайын, өзімді өзім көріп тұрмын ғой. Орнынан ұшып тұрып көтеріліп алып, маңдайынан иіскеді. Сол сәт иығы бүлк-бүлк етіп күлпаш еңкілдеп қоя берді. Бәтес болса дір-дір етіп, саған не жоқ дегендей, қабағына иір-шиыр сызық пайда болды. Осының бәрі менің арқам деп, тоқмейіл көңілінің түкпірінде бір ыза тепсініп қояды. Баланы тізесіне отырғызып, бәйбішесіне қарап, тағы бір кесе, деді. Бәтес бір кезде анау-мынауын арап, тор сеткіге салып алып, Төреке, мен моншаға түсіп келейін, деп қиылып тұрып, күйеуінен рұқсат сұрады. Ымырт деген бір алағай да пылағай шақ. Күн кетіп, түнге орын берер, апақ-сапақта бәйбіше мен тоқал бірге түтін түтеткен шаңырақтың уығы сықырлап, бір сайтанның басы қылтияды. Бұлқан-талқан болып бастайтын жас тоқал, қою түнде тортабай еркек қазымырлана салып серттен таяды. Ұрғашының бойынан бір селкеулік іздеп тұратын әдеті. Ұры ұрлағанына ымырт жабыла кіріссе, тәнін құмарлық буған төмен еркек бұлтаңдап жүріп, бұл шақта ынтызар көңілінің бір ұршығын әйтеуір көрсетіп қалады. Бәтес моншаға барып келгесін тоқалына салып, түртінтектеп жүріп, үй шаруасының бәрін жапырып істеп тастады. Ымырт жабылысымен шашын тарап, қыстақтағы ең тәуір әтірді қолтығына сеуіп, төсек қамына әзірленгенмен 4 жылда әрең келген күйеуі мойын бұрмай бәйбішесінің қойнына жатты. Мұның ең жаманы бір үйде қарама-қарсы есікте күбір сөйлесіп, ара күдік үнсіз қалып, сосын әңгіме көрігінің қайта қызғаны. Бәйбішесі, күтіп жүр ғой, барсайшы, деп еді. Ертең барам, 4 жыл күтсе, бір күнді қосып алар, деді. Әнтектей шытынап. Тұрлыбекті қасына алып, кекілін тарқатып жатты. Есеп шығару маған оңай, қазақ тілінен қиналам, деп еді. Мырс ете қалды. Қанында бар ғой, қазақ тілі қайда қашады дейсің, өз есебіңді білсең болды, деп қараңғыда езу тартты. Бала ұйықтағасын еркектік мәнерге салып, қорпаңдай бастап еді. Төре, әуре болма, менің арығым тартылған, күшіңді ертеңге сақта, деп бәйбішесінің қармақпен ілген баяу үні естілді. 4 жыл күш жинамай ерігіп жүрді ғой дейсің бе? Еркек қараңғыда шырт ете қалды. Онан да тыныш жатып әңгімелеселейік, деді бәйбішесі басу айтып. Осы 5 жылдықта кім күріштен қанша центнер өнім алды, артық өнімге кім ілігіп, кім ілікпей қалды, орден медалды кім тақты, мамандығы мұғалім, тек бір торбай деп үйде отырып қалған әйел бәрін бұра тартпай баян етті. 4 жылғы газет-журналды бір күнде оқығандай болған ері болса, өзі жұмыс іздеп жүріп, істі болып кеткен райпарткомның кім екенін біліп, кім кеткесін тіс жарып сұрамады. Ат аунаған жерде түк қалады деп, өзі қызмет істеген жердегі жемқорлыққа бұл заманда белең алған кеселге ешкімнің тыйым сала алмаған білет. Өйткені бар пәле жоғарыдан. Жоғарыда отырып жеп қойғандардың басына күн туғанда құсығына төмендегілер былғанады. Өзімен бірге қалтасына 176 бапты тіккендердің көбі осындайлар. Олар тамақты бөле ішіп, 100 грамм тартып алып, қуырдақ иіскеп, тойға келгендей сылаңдап жүреді. Жоғары жуынбай төменге иіс кетпейді. Ол үшін қоғамға бір кір сабынды қалың тас монша бекітіп қою керек. Мұндай рахат ұйқыны ешқашан көрмеген шығар. Көзі ілініп бәйбішесінің қасында ұйықтады. 4 жыл бойы арлы-берлі төңкерілгенде ыңыранып қоя берер темір кереуетті еске алғанда бала күнде де, бозбала күнде де мұндай тәтті ұйқыны басынан кешкен жоқ.
қойнында баласы, қасында әуезді дауыспен әңгіме айтып, көзі ілінгенде көрпесін жапқан кең пішілген қосағы. Өмір деген осы. Сотталып келіпті дегендер дей берсін. Тәубеге келу үшін түрменде көру керек. Аузы қышығандар оттай берсін. Керек болса тағы барам. Кіреуке дүниеге рахаттанып жатқан Торбайға ештеңенің керегі жоқ. Бәріне қол қойды. Түрмеде күн бата, дем прошел деп тұтқындар қорға қосылып, қалайы күртешені және күрекшені даңғыр еткізсе, қазір бір адам нанғысыз, құйрық жалы төгілген сәйгүліктің үстінен түсе алмай келе жатыр. Қараңғыда қарама-қарсы бөлмеден шыққан қараңдаған бір бейне салулы төсекке тағат тауып жата алмай, есікке сығалап қарап, ыза буып ыңыранып жүр. Таңғы шайдан кейін Бәтес күйеуінен тағы да сұранды. Базарға барып, жас ет әкелейін, жас сорпа ішкеніміз жөн ғой. Мақұл деді. Бас иземестен атқып сыртқа шықты. Дарбазаның ашық қалған есігінен оқтаудай тіп-тік әйелдің арқасы көрініп бара жатты. Қайтсын енді, деп оның қимыл қозғалысын бәйбіше құп алды. Ішегі майлансын дегенде, сендердің бәрің мен үшін жас сорпасыңдар. Мынау менің қоңыр қозым, деп санынан жаңылыспай, қара әріптен аяғы тайғақтай берген 7 жасар баласына қарады. Бар, сабағыңа бар. Бала үйіне келген бөтен адам туған әкесіне бойы үйрене бастады. Көкем қайдан келді? Деп сұрады үлкен шешесінен. Ол үндей қоймады. Кіші шешесінен сұрап еді. Қайдан болушы еді? Түрмеден де, деді әй-шайға қарамай. Көңілінде кеше түннен сөнбей қалған шала бар. Сол шала түнде емес күндіз ері түгілі баласына қарай будақтап, екеуіңде бәкі көрген еркексіңдер ғой деген ызамен бықсып жатыр. Бұл сөзді құлағы шалған бәйбіше, жап аузыңды, ендігәрі естімейін, деді намыстанып. Өзіңді сағынып келгесін, деп Тоқал бұртыңдап бұрылып кетті. Түсте Тұрлыбек штосын ертіп келді. Менің әкем түрмеден келді деп мақтаныпты. Ымырт жабылды. Ымырт пен қою түннің арасы бұл шаңырақ үшін өртенген өрттің оранғандай шалабықсыған бір күйік дүниесі. Өртке сепкен су азая, шөкпей, өшпей қалған шаланың мүңкуі мұрын жарып, қиғаштанған қызыл тіл құлықты састады. Мұндайда еркектің таразы кіріне қарап жәутеңдеген Тоқал Бәтесті көрсең, оның көкірегіндегі ызадан пайда болған бықсық ыс қылаңдай түспесе әсте жұқармайды. Торбай түрмеден келгелі бір өртеніп бір сөніп көңіл аптығын баса алмай жүрген Тоқал жас ет пісіп дастархан жаярда. Төреке, қамырды турап жейсіз бе? Деді қиыла қарап. Қамырды қолмен жейді, деп иіліге қоймады. Шай ішерде Күлпаш. Ертең Тұранжанның сабағы жоқ, күн демалыс, нағашыларына апарып қайтайын, деп киіндіре бастады. Сөйтіп, қыстақтың шетіндегі інісінің үйіне жылжыды. Менің келгенімді айтпай-ақ қой, деді Торбай. Іштері сезеді ғой, деді Күлпаш, бетінің қызылы көбейіп. Бірақ ол маңғаз қалпын жоғалтпады. Бәтес екеуі емін-еркін жатсыншы деп бәйбіше жаны ұшырып жүр. Оның ар жағында 40 жыл бірге жамылған көрпесін ашып тастап, ортақ өгізге оңаша бұзау болып, соның ақ жаны жай тапсыншы деген әйелдік лепестің иірімі жатыр еді. Бір қараса Күлпаш алда, Тұран артта, өгей шешенің соңынан иығы бүлк-бүлк етіп, селпіңдеп еріп бара жатыр. Осыны көрген Торбай артынан тұра қуғысы келді. Бірақ жүрек тұсынан қолын қойып, еркек басын екіге бөлген Тәңіріне тәубе айтты. Тоқалы қойнына сөйлей кірді. Түнде күбір-күбірлеріңді естідім, көп болды, жыбыр-жыбырларың ше, дей бергенде. Тыныш жат, жыбырламай, деп 4 жылдық еркектік сезімді едіреңдеп бастап, малтыға аяқтады. Уақытыңда келдің ғой, деген ынтық дауысты естіп тұрып, жауапсыз қалдырды. Сөйтпесең әйел боласың ба, деп кешіре қараған мен таң бозында. Балдарға 2 күн демалыс, Тұранжандар бүгінде келмейтін шығар, деп нысапсыз көңіл нәпсі тілеп тұрды. Сенен сұрамаймын деп ерекше жауап бергенмен, тілемсек ой жүрек тұсын тағы да бүлк еткізді. Тұран жалғыз болмаса екен, денесін кең тастап,
көңілі құрғыр, ат ойлап алға шапқанда. Алла серік берсе берер, бермесе жалғызға жар бола көр деп қанағат білдірді. Терісі кең, бітімі сидаң, басынан сөз асырмас қайсар адам бір күн өтпей жатып бәйбішесімен жалғызын сағына бастады. Көрпесін жамылып жатқан тоқалдың тағы да тілегені болды. Еркек еркектігін істесе, әйел екеуін асықтырмай-ақ қой. Келеді ғой, деп күбірледі. Тоқал таңертең шай құйып отырып, түнде айтқан сөзіне жауап тілеп, кесені сұрау сала ұсынды. Бірақ еркектің түйілген қабағы ашылмады. Сескене қараған бәтес кесесін төгіп алды. Бұл да жанарында тұрып қалған сұраудың кесірі. Ой, сорлай, әйтпесе әйел боласың ба, деп іштей кешіріммен қарады. 2 жыл өтер өтпесте Торбай тағы да істі болды. Сотталардың алдын ала білді. Үйірдің бет алсын аңдыған көкжал емес пе? Бәленің бәрі өзіне жабыла бастағаннан-ақ. Інім бұрынғы статья ғой, деді тергеушіге күмәнданбай қарап. Солай болайын деп тұр аға, деді анау жаңа келгендігін көрсетіп. Бұрын сотталған адам кез келген заңгеріңді бабына келтіріп жібереді. Тергеуші оларды қылмыскер қылып алдап сулап қол қойдыра алмайды. Жеңілтек болады деп те қарамағанына түсіндіреді. Торбай ру 2-ден уран өндіретін алып мекемеге есепші болып орналасқан еді. Жылдық пайда дегеннің 5 батпан, бірақ соның көбі сырттан келген орыс пен шүртке кетіп жатыр. Сыйақы да солардың уысында. Бір күні мәселе қойды. Әй, бұларың зорлық қой, өзіміздің ауылдың жігіттері шаштары түсіп таз болып, болмаш нәпақа үшін уланып жұмыс істеп жүр. Бұларға да 100% сыйақы төлейік, онысы да жыл аяғындағы табыс жетіп артылады, деп ащы айтып, қара есектің жауырын сауысқан болып шықыды. Сөйтіп ауылдың жігіттерін 50% болса да тұщы нәпақаға іліктірді. Ең ауыр жұмыстағылардың тариф бойынша айлығын көтерді. Соларға ерегескенде өзі де арамасқа шымшымдап ауыз бұлғады. Қағаздағы бір санды 8 қойыздай қылып жазып жіберді. Мен кімнен кеммін? Сендерге бар бала, менде де бар деп атбайларына арқа сүйреді. Сенде бар Сайман, менде де бар деп еркектігін ілгері қойды. Сөйтіп жүргенде жыл аяғында облыстан ревизия келіп, аузын майлаған бірінші басшымен бірігіп, бар кінәні бұған қарай атқытып жіберді. Сотталып келді деген көз сүрткісі тағы бар. Дереу заң жүзінде Күлпашпен ажырасып, үйді соның атына аударды. Мен темір шарбаққа кетсем, сендер алғаш ағаш шарбаққа еркін сыйып отырыңдар, деді еркек көңілмен. Ештеңені түсіне алмаған, түртектеніп жүрген тоқалға аузыңды жауып жүр, деді. Соттың үкімі шыққан күні ішіңе ұрық түссе көрерсің, көтермесең жалғыздың үнін шығармай алдартыңа қарап байқап бас. Бәйбішенің алдын кесіп өтпе, ол кең пішілген сұлба, суы мөлдір құдығым, деп көзін шұқып айтты. Таң атқанша өзі ерден түспеді, тоқалын аямады. Нәпсі тілеген ек көңіл бір насыбайды бөліп атты. Түнімен тәтті сөзін айтып ыңырсыған ұрғашы таң атқасын түлеп шыға келді. Сонда сіз тағы кетесіз бе, деді. Өкініп тұрғанмен ар жағында бір өкпек желі бар еді. 1 жылда бір барып тұрам ғой, деп дәмесін білдіріп қойды. Сол үкімін үкілеп 2 жыл берді. Баяғы қоғам мүлкіне қол салды деген бап қара жейденің қалтасына қайта тігілген болды. Келем, 2 жыл деген кірпікті 2 қаққанмен бірдей, деді. Қалаға алып кетерде Күлпаштан көрісіп тұрып. Тұранды ерте келіпті. Баласы айтқан бір сөз жанына түрпідей тұрды. Әкең тағы да сотталды ма, депті достары. Мұны айтқан дос болып жүрген аудандық газеті редакторының ұлы. Демек, оның үйінде сөз болған. Баласының аузында қалған сол сөздің сарқындысы. Қалаға көшсеңдер, маған бір табан жақын жүресіңдер. Үйді сатпай кіші беріп қойыңдар. Өлсем өз үйімнен шығам, деді секунд санап тұрып. Күлпаш бәріне көнді. Қалаға көшерді көрші қолаң шығарып салама деп еді. Біреу бой көрсетпеді. Ағайын болса бір емес 2 рет сотталған еркектің түтініне қарап қақалып қалардай мұржасынан аулақ жүрді. Жүк артқан мәшине орнынан қозғалғанда көңілі жарым бәйбіше көз жасын сығып алды.
Бәтес болса қаладағы әтір сататын дүкенге қалай орналасқанын кездескен жұртқа қызықтап айтып, қараң-құраңды аузына қаратты. Мәшине орнынан қозғалғанда шығарып салуға келген үш достарының бірі Тұрлыбекке: «Сен енді городской болдың ғой», деді. Мұны айтқанда аудандық газет редакторының баласы еді. «Келіп тұрыңдар, пока», деп Тұрлыбекке қол бұлғады. Бәтес: «Такси жалдап барам», деп томпақ мәшиненің кабинкесіне тығылыспай қалып қойды. Бұл жолы Торлыбай қаладағы үйіне түн жамылып келді. Бірінші сотталғанда шаңқай түсте бүкіл ар-ұятын алға салып келіп еді. Бұл жолы күн батарда есік қақпасынан кіріп келгенде Күлпаш аңырайып тұрып қалды. «Өзім де ойлап едім осылай боларын. Кеткенде өкінішсіз кетіп едің. Ойласаң келдік». Тұрлыбек сабақ оқып отыр екен. «Көке», деп тұра ұмтылды. «Осыдан артықтың маған керегі не?» Бұл сөзді аузынан шығармады. Тұла бойын қуалап жүріп алды. «Сабақ қалай?» «Бәрі бес. Арифметикадан алдам, мазмұндамадан онша емес. Қаныңда бар ғой», деп миығы тартты. «Қазақ тілі мен әдебиеттен де шындасам ешкімнен қалыспаймын, бірақ Шымкенттің тілі басқаша екен. Қазақша мен өзбекшені қосып сөйлейді, орысша да араластырады, ағылшыншасы тағы бар. Сен қазақша сөйлей бер». Қып-қызыл сексеуіл шоғын салған мұнтаздай аппақ самауыр ысылдап үй ішін әп-сәтте жылытып жіберді. Шайбіді қимылы ауыр басқан Күлпаш құйды. Еркектің шай құятын кіші қатынын іздеп отырғаны қабағынан байқалып қалды. Оның үстіне ат айналып қазығын тауып тұр. «Түркістан жаққа әтір сатуға кетті», деді сыпайылап бәйбіше. Үсті-үстіне ішкен шайға құмар қамбат. Күлпаш тағы да сидам шемеуірінің ұшымен шымшындап сексеуіл әкеп қызыл шоқты самауырға салды. Баласы әкесінің тізесіне отырып, ауыл мен қаланың жаңалықтарын айтып берді. «Әкең тағы да сотталатын болды ма?» деп сұраған баланың редактор әкесі арақ ішіп ұсталып кетіпті. «Енді ол да сотталады», деді. «Ол жаққа да адам керек», деп баласының басынан сипады. «Партиядан да шығып қалыпты», деді бәйбішесі дауысын созып. Айтқан сөзіне Торбай таң қалмады. Оның қыз зорлап ұсталғанын зонада жүріп естіген. Тордағылар еркін өмірден екі құлақ есе артық. «Лениннің 120 жылдығына орай кешірім келіктің ғой, өзім де ойлап жүредім». Күлпаш бұл жол білімділігін танытты. «Көсемдер біздің жағымызда ғой», деп өмірі күлмейтін күйеуі селкілдеп күлді. Түнде үшеуі қатар жатты. Әтірдің қызығына түскен Бәтес күн қызарып батқанмен босағадан бас сұқпады. «Бізді асырайым деп жүр ғой», деді бәйбіше жуып шайып. Таң атар атпастан үшеуі такси ұстап ауылға тартты. Зәңкиген қара шаңыраққа жетер жетпесте Торбайдың жүрегі алқынып аузына тығылды. «Осы Күлпаш, бізге не жетпейді? Бізде бәрі бар ғой», деді жеңіл көліктің алдында тіп-тік отырып. Өмірі әйелге босамаған көңілі босап, сырын жайып салды. Тышқақ лайын шелекпен құйып, сабан лайын табанымен илеп, әр шегені аялап ұстап, шипырын өз қаққан қыстақтағы ең алғашқы зәулем шипыр тамның төбесі көрінді. Торбай тағы да келіпті дейтін болды ғой. Артына жартылай мойын бұрып күлімсірей тіл қатты. Қос ұртындағы әжімнің қос уыс әжуасы жүгіріп өтті. «Айтса айта берсін, ауыз өздерінікі». Күлпаш та құлыпты ашқанда асығып үйінің кілтін салдыратып ұстап алыпты. Сыртқа құйындалып шықпағанмен іште бұғып жатқан сусамыр қиял бар. Бұны бәйбішесі біліп отыр. «Әтір алыңдар, әтір алыңдар» деп темір жол бекетінде әркімнің аузына қараған әйелдің бейнесі көз алдынан қылаң еткенде жүйкесі жұқара бастаған еркектің бір ұты бүлкілдеп тұрып қалды. Артта отырған 9-ға толған ұл әкесінің күйі кеткенін сезгендей әбіржей бастады. «Бір нәрсе жетпей отыр ме, көке?» сұрағысы да келді. Бірақ әкесі ескерткіштей қақайып мойнын бұрмай қойды. Пойыз жолдың алапес таяғы көтерілді. Жол ашық. Көше бойына ауданның атын шығарған соғыс және еңбек ардагерлерінің суреті ілініпті. Әкесіне ұқсап тұрған үлкейтілген суреттің тұсынан өте бергенде Тұрлыбек айқайлап жіберді. «Көке, мынау сен бе?» «Мен». «Сонда сен соғысқа қатыстың ба?» «Қатыстым». «Мен қатыспаған шығар деп жүрсем?» Ұшып тұрып мойнынан құшақтай алды. «Сен болсаң болды, маған басқаның керегі жоқ. Шешең әтірін сатырып жүре бермесін». Томпақ таксидің алдында отырған адамның жан дүниесі бір самал есті. Осы қатынақ осын өлтіретін шығар. Күлпаш үн-түнсіз отырып, күндесін сөккенмен еркектің жөні жығылмаса екен деп тағы да көнтерлігін алға тартты.
Үйге келісімен сауда-саттық жасап жүргендерге Түркістанда бәтесті көрсеңдер ескі үйіне қайтсын деп сәлем айтып жіберді. Күн батпай келсе екен, кең қолтық әйел ер азаматтың қамын ойлап дыздықтай бастады. Құрақ көрпеде шалқасынан түскен торыбай кіршең терезе алдында тігілінен тұрған шипір әтірдің бөтелкесін көз шалып қалды. Сарқынды болса да бәйбішесі қоржынға сала шыққан еді. Әп сәтте сүлік сорғандай сидам денесі босап, ирелеңдеп созалаңдап терезе алдына келді. Қақпағын шалт бұрап, қоңқақ мұрнын апарып, құмарғанғанша ескет. Әтірдің аты әтір ғой. Табалдырықтан аттай берген Күлпаш еркектің қылығынан көз шалып қалып кері бұрылды. Іле әйнектің арғы бетінен аударылып төңкерілген сақа елдің сұлбасы көрінді. Үй ішінің майда шүйдесімен айналысып жүр. Әтірді әр итеріп қойды.